Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымызда мына суреттер арқылы қандай ой түюге болады? Жақсы, балалар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы да суреттерімізге сәйкес Қазақстанның минералды ресурстары, яғни Қазақстанның минералды ресурстарына баға беру. Сабағымыздың мақсаты Қазақстанның минералды ресурстарына баға береді. Бағалау критерийлерінде Қазақстан минералды ресурстарының таралуын біледі. Қазақстанның минералды ресурстарына баға бере алады. Қазақстанның экономикалық аудандарында орналасқан минералды ресурстардың басты түрлеріне мысал келтіріңіздер. Назарларыңызға видеоматериал ұсынамыз. Менделеев кестесіндегі элементтердің дерлігі аяғымыздың астында жатыр деп даурығамыз. Бірақ осынау кең даладағы ен байлықты барлап, игеруге келгенде ебіміз жоқ. Бүгін Астанада қазақ геологтары бас қосты. Олар индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешевпен бірге пайдалы қазбаларды қазақтың жерінде зерттеп, кәдесіне жарату жайын талқылады. Жалпы қазір Қазақстанда 5545 кен орны бар. Соның 2236 кен орнында қатты пайдалы қазбалар өндіріледі. Қазақстандағы алтынның қоры 695 тонна, мыс пен цинктің қоры 40 мың тонна, көмір 170 миллион тонна, темірдің қоры 122 миллион тоннаға бағаланып отыр. Өткен 2 жылдың ішінде салаға салынған инвестицияның көлемі 2 триллион 966 миллиард теңге. 2010-2014 жылдарға арналған салалық бағдарламаға бөлінген ақшаның дені Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламасын орындауға жұмсалған. Биыл 341 ауылды жерасты су қорымен қамту көзделіп отыр. Кадрларды дайындау, инвесторларды тарту, геологиялық кәсіби зертханалар салу секілді өзге де өзекті мәселелер осы жиында кеңінен талқыланды. Миллиард долларға кемі мүмкін. Тағы бір өткір мәселе су ресурстары. 2030 жылға қарай Қазақстан судан тапшылық көруі ғажап емес. Тіпті 13 миллиард текше метр су жетіспеуі мүмкін. Өйткені трансшекаралық өзендердегі су көлемі жыл сайын 2-3% төмендеп барады. Себебі көршілерде де тіршілік көзіне сұраныс артуда. Мәселен, іленің бастауында отырған қытайлар қазір 555 миллиард текше метр су тұтынады. 2030 жылға қарай тұтыну көлемі 800 миллиард текше метрге жетпек. Яғни бізге келетін іле суы жылда 2% азайып барады. Ал Балқаш суының 80% осы іледен құятынын ескерсек, көлдің де жай қиындайды. Сондай ақ Өзбекстан, Ресей, Қырғыз еліндегі суға деген сұраныстың артуы Сырдария, Есіл, Тобыл, Шу мен Талас сағасындағыларға кесірін тигізбек. Сондықтан табиғи ресурстарды тиімді пайдаланудың тетіктерін табу өте өзекті. Осыған қатысты ел үкіметі қазір жасыл экономикаға көшудің стратегиясын әзірлеп жатыр. Жас балалар, видеоматериалда көргенде Қазақстан жеріндегі минералды шикізат базасына бай елдердің бірі. Салыстырмалы түрде алсақ, жоғарғы көрсеткіштердегі Ресейде 49, Қытайда 45, Аустралия және ақшта 42, Бразилияда 41 түрі пайдалы қазбалар өндіріледі. Мұнай мен газ табиғи қорлар бойынша республика әлемнің елдерінің бірінші ондығына кіреді. Мұнда тас және қоңыр көмір, темір, хромит, қорғасын, мырыш, мыс, уран және сирек кездесетін металдар тағы басқалар табылған. Жерді қайта құнарландыру, рекультивация. Латын тілінен аударғанда қайта не кері әсерді білдіретін қосымша және өңдеу. Бүлінген жерлердің құнарлылығын қайта қалпына келтіріп, оны халық шаруашылығына пайдалануға беру және қоршаған ортаны жақсарту үшін жүргізілетін кешенді жұмыс. Жердің құнарсыздануы әртүрлі шаруашылық әрекеттерінен жерасты пайдалы қазбаларын өндіру, геологиялық барлау және әртүрлі құрылыс жұмыстарын жүргізуден болады. Осындай әрекеттердің салдарынан топырақтың үстіңгі құнарлы қабаты жойылады. Гидрологиялық жүйелер өзгереді, техногендік рельеф түзіледі. Жерді қайта құнарландырудың нәтижесінде ауыл шаруашылығына және орман шаруашылығына қажетті жерлер жақсарып, су құбырлары іске қосылады. Демалатын орындар мен құрылысқа қажетті аймақтар пайда болады. Жерді қайта құнарландыру топырақтың құнарлы қабатын қайта қалпына келтіретін агротехникалық және фитомелиоративтік жұмыстар жүргізу, топырақтың құрылымын жақсартатын процестердің жүргізуін тездету, құнарланған жерлерде өсімдіктер мен жануарлардың дүниесін қайта қалпына келтіру мен өнімін арттыру. Литосфераны қорғаудың маңызды шараларының бірі топырақ құнарлығын қалпына келтіру. Топырақ құнарлығын қалпына келтіру дегеніміз
өнеркәсіп жұмыстарынан залал көрген ландшафтыны қайта құру және құнарлылығын қайта қалпына келтіру. Минералды ресурстарды игеру барысында залал келген аймақтар екі топқа бөлінеді. Үйінді топырақтар, үйінді терикондар және қоқыс үйіндісі жиналған аймақтар. Екінші, жерді ойып алу және таулы аймақтарда ашық қазба жұмыстары жүргізілген, сонымен қатар жер асты жұмыстарынан пайда болған шұңқырлар және сызықты ғимарат құрылысы барысында қазылған орлар орналасқан аймақтар. Топырақ құнарлығын қалпына келтіру төмендегі салаларға бағыттауға болады. Бірінші, ауыл шаруашылық алқаптарын құру. Орман шаруашылығы, орман екпе ағаштарын отырғызу. Балық шаруашылық, балық өсіретін су қоймалары орнату. Су шаруашылығы, әртүрлі мақсаттағы су қоймалары орнату. Рекреациялық демалыс орындарын құру. Құрылыс, өндірісті құрылысқа жарамды етіп, қаздырылған жерлерді қалпына келтіру. Жақсы балалар, бүгінгі сабағымыздың тапсырмаларына кезек берейік. Бірінші тапсырма, интернеттен асбест, мырыш, сынап таңдау бойынша тәрізді металдарға қатысты техникалық ақпараттарды пайдаланып, минералдық қауіптер мини жобасын құрастыр. Қазақстан аумағындағы осы ресурстардың орналасқан аудандарын, бұл ресурстардың техникалық мәліметтері, оған деген сұраныс, экономикалық зерттеулер қоры, ресурс қалай тасымалданады, қоршаған орта үшін осы шикізатты өндіру және өңдеуге қатысты экологиялық мәселелер жазасыздар. Адам денсаулығына қандай қауіп төндіретінін түсіндіресіздер. Осы ресурс өнделетін кәсіпорындарда апат орын алған жағдайда өзін дұрыс ұстау туралы жадынама әзірлеңіздер. Екінші тапсырмада Қарағанды көмір алабына баға беріңіз. Кесте бойынша сипаттамасы Қарағанды көмір алабының географиялық орнының ерекшелігі, ресурспен қамтамасыз етілуі, өндіру әдісі және сапасы. Дескрипторға назар аудара отырып орындаймыз. Қарағанды көмір алабының географиялық орнының ерекшеліктерін анықтайды, ресурспен қамтамасыз етілуіне талдау жасайды, өндіру әдісі мен сапасын анықтайды. Келесі тапсырмада Қазақстанның минералды ресурстарына баға беру, SWOT анализ арқылы орындау. S күшті жақтары, W әлсіз жақтары, О мүмкіншіліктері, Т қауіп қатерлері. SWOT талдауы жүргізілгеннен кейін оны матрица арқылы жалғастыру. Бірінші, күшті жақтар арқылы мүмкіншіліктерін қарастыру, екінші, күшті жақтар арқылы қауіп қатерлерін қарастыру. Бағалау критерийлерімен Қазақстанның минералды ресурстарына баға бере алады. Дескрипторде күшті жақтарына 2 дәлел келтіреді, әлсіз жақтарына 2 дәлел келтіреді, мүмкіншіліктеріне 1 мысал келтіреді, қауіп қатерлеріне 1 мысал келтіре алады. Күшті жақтар арқылы мүмкіншіліктерін шеше алады, 1 мысал келтіру, күшті жақтар арқылы қауіп қатеріне 1 мысал келтіреді. Жұмысты орындағаннан кейін жұмысты мұғалімнің жекесіне немесе таныстыруда жақсы орындалғаны және жұмыста қателер бар екені осындай белгілер арқылы бағаланады. Бүгінгі сабағымызды бекіте келе, минералдық шикізаттың алпауыт қоры ел экономикасының дамуына қандай мүмкіндіктер береді? Минералдық ресурстардың тиімділігін пайдалану қандай қауіп төндіреді? Оқулық мәтініндегі тапсырмаларды қолдана отырып, осы сұрақтарға келесі сабақта ой бөлісетін боламыз. Жақсы балалар, бүгінгі сабақ бойынша осы. Сау болыңыздар.